Қайырлы күн балалар. Бүгін 3-ші сыныптың қазақ тілі пәнінен 4-ші сабақты бастаймыз. Видеоны бастамас бұрын достарымызбен бөлісіп, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. 15-ші тапсырма. Тыңда. Тақырып пен сурет бойынша мәтін мазмұнын болжа. Торғай. Ерте тұрған Омар атай бақшаны аралап келе жатты. Ол жусанның ығында бүрісіп отырған бір торғайды көрді. Өзіне әбден жаңбыр өткен. Торғай Омар атайға жасқана қарады. Әрі тоңған, әрі қорыққан кішкене құс қалшылдап тұр. Омар атай торғайды үйіне әкелді. Алдына ыдысқа салып, жем әкеп қойды. Атай оның себебін сезіп, жемді жемеді. Сыртқа шығып кетті. Сәлден кейін терезеден сығаласа, торғай жемді жеп жатыр екен. Үсті де кеуіпті. Енді балалар, мәтін түсінікті болса, сұрақтарға жауап іздейміз. Берілген сұрақтар тізімі мынадай. Бірінші сұрақ: бақшаны кім аралап келе жатты? Ол нені көрді? Торғай неліктен Омар атайға жалтақтап қарай берді? Оқиға жылдың қай мезгілінде болды деп ойлайсың? Оны неден байқадың? Әр сұрақтың жауабы болатын сөздерден тірек сөздер қатарын құра. Енді сұрақтарға жауап берейік. Орманды кім аралап келе жатты? Омар ата аралап келе жатты. Ол нені көрді? Ол жаңбыр астында қалып қойған торғайды көрді. Торғай неліктен одан қорықты? Себебі ол дала құсы, адамдарға үйренбеген. Оқиға қай мезгілде болған сияқты және оны қалай дәлелдейсің? Оқиға көктем мезгілінде болған секілді. Себебі күн жаңбырлы болды, жапырақтар түсі жасыл болды. Келесі сұрақтарымыздың ішінен тірек сөздерді тереміз. Омар ата, торғай, дала құсы, көктем. Бұлар бізде тірек сөздер болып саналады. Келесі 16-шы тапсырма. Тыйым сөздерді көшіріп жаз. Ауыл жанындағы суда жүзіп жүрген құсты атуға болмайды. Балапан шығарған құсты атпайды. Тапсырма. Осы тыйым сөздерге байланысты өз ойыңмен бөліс. Дәлелдеуіңде өйткені, себебі, сондықтан сөздерін пайдалан. Ал енді тыйым сөздердің мәнін ашайық. Құстар біздің досымыз, табиғаттың бір бөлшегі, сондықтан оларды атуға болмайды. Балапан шығарған құсты мүлде атуға болмайды. Себебі олар балапандарын ұшқанша азығын тауып беріп асырайды. Яғни бұл жерде тыйым сөздердің мағынасы құстарға зиян келтірмеу керек деген ұғымды айтып тұр. Келесі шығармашылық тапсырма. 17-ші тапсырма. Орны ауысып кеткен ертегі бөліктерін қалпына келтір. Балалар, бізде қазір ертегі оқимын, ол ертегінің орындары ауысып кеткен, ал біз соны орын-орнымен қоятын боламыз. Қоян. Су бойында жайылып жатқан қойлар қастарынан зымырап өте шыққан қояннан үркіп, тас-талқан болып қашады. Сонда қоян ойланып, менен де қорқатын хайуанаттар бар екен-ау, деп көңілі орнына түседі. Кетпей қайтадан ініне оралады. Қоян күндегі әдеті бойынша ініне қашып кіреді. Әркім қуа бергеніне қорланып, ол қатты ыза болады. Мен көрінген нәрседен сескенем, бүйтіп әркімнен бір қорқып жүргенше тезірек аулаққа кетіп қалайын деп тұра кеп жөнеледі. Енді балалар, осы ертегіні қатар-қатарынан дұрысынан қойып шығамыз. Ең бірінші бөлімі былай басталады. Қоян күндегі әдеті бойынша ініне қашып кіреді. Әркім қуа бергеніне қорланып, ол қатты ыза болады. Мен көрінген нәрседен сескенем, бүйтіп әркімнен бір қорқып жүргенше тезірек аулаққа кетіп қалайын деп тұра кеп жөнеледі. Су бойында жайылып жатқан қойлар қастарынан зымырап өте шыққан қояннан үркіп, тас-талқан болып қашады. Сонда қоян ойланып, менен де қорқатын хайуанаттар бар екен-ау деп көңілі орнына түседі. Кетпей қайтадан ініне оралады. Міне балалар, бізде дұрыс нұсқасы
осылай болады. Келесі тапсырма ертегідегі негізгі ойға сәйкес келетін мақалды тауып жаз. Бізде 3 мақал берілген екен. Біріншісі сақтықта қорлық жоқ, екіншісі қорыққанға қос көрінер, үшіншісі жақсы сөз жарым ырыс. Бізде бірінші мақал мен ең соңғы мақал бұл мәтінге сай келе қоймайды. Сондықтан біз қорыққанға қос көрінер деген мақалды осы мәтінге сай деп аламыз. Келесі тапсырма өлеңді түсініп оқып сұраққа жауап бер дейді. Сұлтанғалиевтің «Қанша сәбіз еді» атты өлеңін оқимыз. Біздің үйде көжек көп, іштерінде өжет көп, әсіресе 5 көжек маған нағыз дос көжек. 5 көжекшіге достасқан, сәбіз бердім қос-қостан. Бір сәбізім соңында қалып қойды қолымда. Сәбізімді әуелгі санап берші, ал енді. Тапсырма көжек, өжет сөздерінің мағынасын сөздіктерден тауып оқы дейді. Өлең бойынша сұрақтарға жауап берейік. Көжектер саны 5. Әр қайсына қостан, яғни 2 сәбізден берсе, 10 сәбіз болады. Артық қолында ең соңында қалған сәбіз біреу болса, сонда ең бірінші қыздың қолында 11 сәбіз болған екен. Балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаймыз.